Кәсіпкерлердің көбі нарыққа шығудың ережесін білмейді. Еуразиялық экономикалық комиссияның алқа мүшесі Серік Жұманғариннің сөзінше, қазір тауардың сапасына қойылар шарт өзгеріп, бәсекелестік деңгейі артты. Сол үшін бизнесмендер жаңа технологиялар тартып, біліктіліктерін арттыруы тиіс. Сондай-ақ алқа мүшесі одағы аясында бизнесмендер тап болатын кедергілердің жартысы заңсыз екенін айтты. Бұл тұрғыда арыз жазылып, шағымдар комиссия қарауына шығарылады. Кедергі жасап отырған мемлекетке қатысты шешім қабылданады. Олар 3 айдың ішінде орындамаған жағдайда кеңес қарауына жіберіледі, деді. Қырғызстанда бір минималдық контрольдық баға деңгейі деген бір заңға бір мәселе шығарылған. Ол деген қандай? Мысалы, Қырғызстанға шығаратын цементтің бағасы өте жоғары. Бір тонна цемент 1000 сом деп. Мысалы, Қазақстаннан бөтен республикалардан келген цемент 800 теңге болса, 800 сом болса, бәрібір 1000 деп есептейді, содан салғалат НДС. Ол деген әрине кедергі, заңсыз кедергі.